жыл сайын осы шарындағы жас мұғалімдер корпусында атайын жас мықты мұғалім конкурс өткізіп келеді. Бұл салтты түрде мындай бір майрам болып қалды біздің оқытушылар үшін, жас мұғалімдер үшін. Сен ошол конкурсқа қатысып өздерін шеберлігін арттыруға, тәжірибелерін үйренуге, шығармашылықтарын көрсетуге толық мүмкіндіктер болады. Мына бүгін дағы өтіп жатқандығы жақсы, мына жеті талапкер қатысып отыр. Бұның ішінде Ош мемлекеттік университетінің бітірушілері де қатысып отырғандығы бізді қуандырып отыр. Себебі біздің бітірушілер өндірісте, мектепте қандай тәжірибеге ие болып отыр, қандай ізденулерді бастан өткеріп отыр, осылардың барлығын біз бүгін қарап көріп қуанып отырамыз. Тағы бір финалистеріңіз еңбек жолын жаңа ел бастағанына қарамай, бұған дейін өткерілген мұғалімдердің диагностикалық аттестациясында география мұғалімдерінің арасында алдыңғы орынды иелеген номер 53 пайыз Нышанов мектеп гимназиясынан келген Жапар Күзеліңізге бақыт. Қатысушылар қатар бойынша өз ойын жазған соң қағаздар қалыстарға жеткізіледі. Үкімет бізде елдің көрсетесің кім болды? Оны көрген өздері алысында кетеді ме? Мұны көрген деген ме дейді? Мұрдан баяндан еш айырмасы жоқ екен демей ме? Қолдаш, бер дағы, бізге деген ұнды жетіспегендерді тағап бергін.